Телефон ұзақ сыңғырлады. Трубкада марғау мысық дауысты әйел үй үшін қал жағдайымды сұрап, іші бауырыма кіріп бара жатыр. Тәтті тілмен әңгімеге тартып, дәл бір бұрыннан етене таныс кісідей емеурейді келіп. Әңгіменің басында бұл кім әй деген сұрақ туындаса да сәлден кейін мәселе айқындалды. Мен де көпті көрген жігітпін ғой. Бұлтылдатпай әңгіменің төтесінен бұрдым. Дөп басыппын. Бикеш те ырыққа көнейін дегей сыңай білдірді. Әй не бопты? Қоңырау соққан өзі. Менің ештеңеде тайсақтайтын ретім жоқ қой. Сонымен свиданияны жүргіш жігіттер жақсы білетін. Думанды таңға дейін тарқамайтын қаладағы белгілі орнында кешкі сағат 9-ға белгіледік. Құланның қасынуына мылтықтың басылуы дегендей, үйдегінің де балалармен төркіндеп кеткені мұндай жақсы болар ма? Кәдімгідей делібем қозып, жасырып қойған жерімнен бір кешке жетеді-ау деген соманты қалтаны басып сыланып, сипанып, уәделескен жерге бір шама ерте келдім. Сағат тілі әлі кешкі 9-ға жете қоймаса да, кафеде әлдеқашан думан қызып жатқан екен. Пісірілген шашлықтың сірке суының, арақтың естері қолқаға соғып, басыңды айналдырады. Бөгде көзден таса кабиналардан әйел еркек дауыстары көжілдей сыңғырлай естіледі. Өрімдей жас даяшы қыздар зыр жүгіріп, кабинадағыларға тамақ тасумен әлек. Залдағы әсем безелген, шетте отырған үстелдердің біріне келіп жайғасқаным сол еді. Ал жапқышы кіршіксіз таза, қолында ас мәзірі бар сұлу қыз жаныма келіп амандасты да басын иіп тұра қалды. Мен Тамара апайды сұрадым. Ол қазір деп сырт айналды да, сәлден кейін сыры кетсе де сыны кетпеген сырлы аяқтай ажарлы кезінде хас сұлудың өзі болғаны жақсы. Қырықты қырқылдаса да көрініп тұрған толықтау әйелді ертіп келді. Отырсам бола ма деген ишараны әдемі көздерімен аңдатып, баппен қарсы алдыма жайғасты. Әрқайсысында добаладай алтын жүзіктер жалт-жұлт еткен мінсіз саусақтарын сытырлатып, нәркес көздерімен маған сынай қарап, жауап күтіп отыр. Мен Гулян іздеп келгенімді, осы жерде сағат 9-ға кездесеміз деп уәделескенімізді айтқаннан соң, ол жайдарланып орнына нықталда отырды да, қыздың көп ұзамай келіп қалатынын, оған дейін бір шама әңгімелесіп отырайық, замандас екенбіз деп бір қойды. Мынаның бәрі менің жеке меншік дүнием деп айналасына қамти бір қарады. Ас мәзіріне қарасам, тамақтары күндегі біз ішіп жүрген дәмдерден бір шама қымбат. Сонда да еркек емеспін бе? Бұйыртпаны басыңқырап бердім. Тамара екеуміз дәл күнде көрісіп жүрген таныстардай шүйіркелесе әңгімеге кірістік. Ол осы қалада көптен тұратынын айтып, тұрмыста жолы болмай, қондақтаулы нәрестемен далада қалған соң, әлдекімнің екінші әйелі болып өмір сүргенін, соның қолдауымен қоғамдық тамақтану саласына жұмысқа тұрғанын, кешегі меншіктестіру кезеңінде тағы бірер апайтөс жігіттердің көмегімен осы асхананы тиын-тебен төлеп, өзіне оңай қаратып алғанын айтып, мен сияқты бейтаныс кісілердің алдында ақтарлы сөйлегеніне қарағанда, ауылда өскен қарағымсымау деп пайымдадым. Жалғыз ұлда өсе келе, қайыр бермей, есірткіге әуес болып 12 рет үйлендірсе де, келіндерінің тұрақтамағанын, баласының қазір нашақорлықтан емделіп жүргенін айтып, бір кез егіліп те алды. Ащы судан 1-2 мәрте тартып алған соң, екі беті балбұл жаны алаулап, көздерінде ерекше ұшқын ойнап, оның өңінің де жасара түскенін жіті байқап отырдым. Осындай әңгіменің арасында есіктен әдемі киініп, боянып алған арығыма, толығыма, шалбар киіп бөкселерін бұлтаңдатқаны бар бүлдіршіндей сұлу қыздар кіріп келіп, менің жанымдағы Тамарамен ишарамен амандасып, залдағы бір есікке кіріп, қарасы батып жатты. Көз қиығымен байқап отырмын. Әлгі есікке жігіттер де кіріп, бикештерді қолдарымен жетелеп шығып, таса кабиналарға жайғасып, думан сауық жалғаса берді. Осылай екеуміз әңгімелесіп отырған кезде, әне, сіз күткен сұлу да келді деп, қолдарын шытырлатып есіктен жаңа кірген бір бой жеткенді Тамара өзіне қарай шақырды. Жасы 20-ларға әлі жете қоймаған, талдырмаш бойлы әдемі қыз жақын келіп біздермен амандасты. Ал енді бізді ғафу етесіз ағасы. Өзіңізбен танысқанымнан өте қуаныштымын. Сіз үшін есігімізде, құшағымызда әрдайым ашық. Өзіңіз әлде таныстарыңызбен болысып келіп тұрыңыз деп сұхбаттасып менімен қоштасты да, әлгі қыздар кіріп шығып жатқан есікке беттеді. Қызбен сөйлескендей бойдақ, сым тетіктен естілген марғау дауысты таныдым. Думанды кешті одан әрі жалғастыру үшін бізді үстел үстін оңаша кабинаға көшірттік. Нөмірлерді бейберекет теріп едім, сізге түсіппін.
Біздің апаймен бұрыннан таныс емессіз бе өзі деп наздана сөйлеп, Гуля маған қарай тығыла түсіп отырды. Шашлықтың дәмі жақпады ма, әлде басқа ішкен арақ әсер етті ме? Біраздан кейін мен бір түрлі бейжай халге түстім. Сыртқа шығып таза ауа жұтып келейік дегенімде, Гуля үрейленіп, есіктің алды толы әлгілер, машиналармен дайын тұр, екеумізді апарады да басып тастайды. Одан да сәл күтейік, мына салқын ішімдіктерден ішіп отырайық, кейін апайға айтсақ өзі черный ходтан шығарып жібереді. Оған дейін бүгінгі мәселенің қай жерге дейін өрбитінін келісіп алайық деді. Тарифті сұрасам бір мезгілдік рахат 5 мыңға, таңға дейінгісі 10 мың екен. Даяшымен есептесіп сол жердегі буфеттен арақ шарап, ол пұл және алып қыздар кіре беретін есікке бас сұқсақ, Тамар апай үлкен үстелдің арғы жағындағы жұмсақ орындықта отыр екен. Бөлмедегі 7-8 жас қыз бір-бірімен сықылықтасып күліп, біздерге көз астымен сынай қарап, әңгімелерін жалғастыра берді. Тамар апайдың да бармағына бірер мыңды қысып, черный ходтан сыртқа шықсақ, кафенің қапырық ауасынан және күлімсейсінен түнгі салқын ауа жаныма майдай жағып көңілім көтерілді. Түнгі сағат 12-лердің кезі. Гуля өз сияқты қыздармен пәтер жалдап тұрады екен. Есіктері бөлек, бірақ бұл жерде ойын сауықтан құр емес сияқты. Бірақ кафедегідей дүбірлете думандатпағанмен, әр бөлмеде кісілердің бар екені анық байқалып тұр. Гуля киім ауыстырып келіп дастарханға өзіміз әкелген заттарды баппен қойып болған соң, бетіме сұрақты пішінмен қарады. Мен түсіне қойдым да, келісілген ақшаны алақанына салдым. Арақты ашып, 2 ыдысқа шүпілдете құйып, тілек айтып көтеріп тастадық. Үп-шүкір тілін шығарып, еріндерін жалап-жалап қойғаннан ақ, оның жаста болса, өзіне біраз маманданып үлгергенін байқадым. Осылай біраз уақыт өтіп, 1-2 тостан кейін шам сөндірілді. Қызулар басылған соң, құшағымдағы жатқан қыз еңіреп жылап, өксігім біразға дейін басалмады. Әншейін сізді көріп, әкемді көргендей болдым. Кешірерсіз ағай, мінезіңіз өте ұстамды екен. Кейбіреулердей басына сөйлеп, табалаған рай танытпайсыз. Сосын бір ішімдегі шерімді тарқатқандағым ғой. Өзіңізге бір жарылғым келіп отыр. Түн ұзақ қой. Кәне, және арақ ішейік. Темекіңізден беріңізші деді де, шамды жағып жаныма келіп отырды. Мектепте үздік оқыдым деп бастады ол. Сөзім бөтелкедегі арақты құйып жатып. Ауылымыз қаладан алыстау болғандікі ме, бізде салт дәстүр басқашарақ болды. Үлкеннің бажырайып бетіне қарау, тіпті бейтаныс кісілермен сөйлеспек тұрмақ, олардың маңына да жоламайтынбыз. Әсіресе қыз балаларға тыйым салынған нәрселер көбірек болатын. Сабақ оқу үйдің тірлік қамы дегендей өмір бір қалыпты өтіп жататын. 8-ші сыныптарға келіп мектептегі олимпиадаларға қатыса бастадым. Бірде мектептегі сынақтан жақсы өтіп, бір өзім ауданға баратын болдым. Әкем мінезі тұйықтау кісі еді. Ал шешем болса жастайынан бала басты болып үй тірлігінен ертелі-кеш көз ашпайтын. Ештеңемен ісі жоқ, момын әйел. Ауданға бір өзіңді жібермейміз деп екеуі де байбалам салды. Үйге сынып жетекшісі қайта-қайта келіп болмаған соң, мектеп директор екеуміз әкемізді өпірімдеп зорға көндірді. Сөйтіп олар мен жетектегендей қылып аудан орталығына әкелмесі бар ма? Көп қабатты үйлердің бірінші рет сонда көрдім. Тас төселген көшелер, ағылған машиналар, абыр-сабыр ерсілі-қарсылы жүрген кісілерді көріп, қорыққанымнан жан-жағыма алақтай қарап, мектеп директор ағайым, осы Мәкеңнің қызының қалаға бірінші рет келуі сияқты деп күліп, басын шайқағанда ғана есімді жиып ала қойдым. Жасымнан дәрігер болуды армандайтынмын. Содан болса керек, жаратылыстану химия пәндеріне ден қойып оқып, осы пәндерден сабақ беретін жас егделеу ағайымның басын әбден қатыратынмын. Сол еңбегіме бола ма, химия сабағынан алдыма жан салмайтынмын. Міне, бүгінгі аудандық олимпиада жарысында химия пәнінен менен өткен болмапты. Сөйтіп маған берілген сыйлықтармен қоса облысқа жолдаманы да қалтаға салып үшеуміз кешкі ауылға көңілді оралдық. Бәріміз біздің үйге келіп түстік. Апайым әке шешемнен сүйінші сұрап, ауыз үйде дабырлап жүр. Шешем қуаныштан өзінше бірдеңелерді күбірлеп келіп, менің маңдайымнан иіскейді. Әкем түк үндемей қолына пышақ алып, қой қораға қарай беттеді. Сол күні үйдегілер кішігірім шашу той ырымын істеді. Ауылдың әкімі, мектеп директоры, мұғалімдерім, сыныптастарым келіп құтты болсын айтып жатыр. Өмірімде бірінші рет біздің үйде өте көңілді той думан кеш өтті. Осылай облыстық байқаудан да жеңімпаз болып оралдым. Облыс орталығындағы университетке емтихансыз қабылданатын құжатта қолға тиді. Бірақ бізде дәрігерлер дайындайтын оқу орны жоқ. Ол үшін Ақтөбе, Қарағанды,
Алматы сияқты үлкен шаһарларға барып оқу керек екен. Сөйтіп жүріп ауылда озат оқушы қыз болып көзге түскенімді байқамаппын. Мыңдап мал ұстап, байлығымен ел аузына ілінген, жасы келсе де үйленбей жүрген бір көрші жігіт болатын. Сол үйге келгіштеп, әкемнің айналасын төңіректейтінді шығарды. Малға жем олай-пұлай нәрсе, азық-түлік әкеліп тастап, әке-шешемнің көңілін аулайтын болды. Әрі өткенде де, бері өткенде де маған сұқтан ағарайтын. Мен бұған пәленшедей мән бермейтінмін. Соңғы қоңырау соғылып ұлттық тест сынағынан да мүдірмей өтіп, орта мектепті де бітірдім. Анама оқуға баратынымды айтқанымда ол құптамайтындай рай танытты. Ал әкем бұлқан-талқан ашуланып, сен қысқа салып Мәлікке ұзатамыз. Оқу сен нетең, шошаңдама деп кесіп айтты. Мәлік дегені әлгі үйге келе беретін байшыкеш жігіт. Әкемнің айтқанынан қайтпайтын томырық мінезін білгенсін, соның үзілмесін сездім. Әрі ойланып, бері ойланып, ой түбіне жете алмадым. Өздігімнен кетіп қалуға қаражат мәселесі тағы бар дегендей. Сөйтіп күндер өте берді. Сыныптастарымның бәрі оқуға кетіп болды. Бір күні көшеде келе жатыр едім, қасымнан шаңдатып бір мәшіне өте шықты. Рөлде ауладағы бір беделді жас ортасына барып талған Тәкен деген кісі еді. Өзінше суғаным сүймейтін. Осы ағайға мұңымды шақсам жәрдем бермес пе екен деген ой қапелімде санама сап ете қалды. Жатсам да тұрсам да осы оймен әлекпін. Сөйтіп сол кісінің алдынан бір өтуге бел байладым да, оның жолын торитын әдет шығардым. Арада 2-3 күн өтпей бұл ойымда іске асты. Бетіме қарап тұрды да, жарайды, тек құжаттарыңды ғана ал, кететініңді адам баласына айтпа, тіпті шешеңе де, бұл туралы тіс жарма, осыған келіссең жәрдемім дайын деді ол. Мен келістім, ешкімге ештеңе айтпадым. Таң елең алаңда бірер киімімді үстіме іліп, үйден жырылып шықтым да, ауылдың сыртындағы жол бойында өсіп тұрған шоқ ағашқа келіп тығылдым. Көп ұзамай таныс мәшинеде көрінді. Ол қасыма тоқтады да, мен мінер-мінбестен зымырап жолға түсті. Артқы орындықта сұлап жатып осы үлкен қалаға келіп, бір үйдің алдына тоқтағанша басымды көтермедім. Көп қабатты үйге лифтпен көтерілдік. Мұндай үйді де пәтерді де бірінші рет көруім. Газда, ыстық суда қалған жағдайлардың бәрі ішінде. Ағайым төменге түсіп, ол бұл нәрселерді көтеріп оралды. Шай қойып, тамақ пісіріп дегендей тірлік жасап, соңырақ тамақ желінген соң ұйықтап қалдым. Түн ортасы, шошып оянсам, сенген ағайым мені аймалап жатыр. Болқынып көрсем, қарулы еркектің құшағынан шығып кетуге шамам жетпеді. 2 күн нәр татпай жылап жаттым. 3-4 күннен кейін әуелгі түнгі көрген хайуандықтарым қайта басталды. Бұл жолғы істеген өрескелдіктерін тілмен айтып жеткізу қиын. Айтқанын істемесең байлап матап дегеніне жетті. Аямай соққыға да шықты. Және 2 күнге созылған тозақтан кейін түн ортасында ол мені мәшинесіне отырғызып осы қаланың әлде бір жеріне әкеліп, есікті ашты да итеріп түсіріп жіберді. Сосын көп күнгі қорлаушым бетіме бір күліп қарады да, құжаттарым салынған полиэтилен қалташаны қолыма ұстатты. Сұқ саусағын еріне басып маған қарай саусағын шошайтып сұқ көрсетті де, шу қара құйрық тартып кетті. Мен осылай бейтаныс қаланың көшелерінде құжаттарымды көкірегіме басқан күй жалғыз қала бердім. Әуелі одан құтылғаныма қуансам да, қаражатсыз қалғаным есіме түсіп, еңіреп жылап жібергенімді білмей қалдым. Осылай дел сал болып тұрғанымда қасымнан бір қыз аяңдап өте берді. Соңғы мүмкіндігім осы қыз екенін біліп, оның білегінен шап беріп ұстай алдым да, басынан өткен сауданы шатып-пытып айтып бердім. Оның маған рахымы түсті ме білмеймін, қалтасынан орамалын алып жас айғызданған көзімді сүртті. Сөйтіп өз тұратын үйге алып келді. Пәтерде бірнеше қыз болып тұрады екен. Оқисыңдар ма деп сұрасам, бәрі де басын шайқап, жоқ оқытамыз деп кәдімгідей мені әжуалап күледі. Өздері біртүрлі көңілді жүреді. Кешке қарай тарап-тарап кетеді де, бейтаныс жігіттермен түн жарымына үйге оралып, ойын-сауық құрады. Мен соларға қызмет етемін. Әйтеуір тамағым тоқ. Осылай күндер өте берді. Үйге қайтайын десем ақшам жоқ. Және басымнан өткен оқиға есіме түссе көзімнен жас бұрш ете қалады да, ауылға барғанда не абырой табам деп ойға қалдым. Осы жерге келгенде Гуля терең күрсініп, темекіге қол созды. Шайды жаңалап арақ құйды. Обалына не керек? Зуля менің қамқоршымның аты. Менің әзірге осылай жүргенімді бетіме салық қылмады деп үзілген сөзін жалғастырды қыз. Бірақ жаз да күз де қыс та келді. Жаңа жылды өмірімді бірінші мәрте маған жат жағдайда күтіп алдым. Ұзақ уақыт сыртқа шықпағандықме, терезеден сыртқа қарасам көздерім ауыратын болды. Күннен күнге әлсірей бастадым.
Зуля бірде менің бұл пішінімді көріп мүсіркей қарап, «Әй, сен осы жүкті емессің бе?» дей салды. Мен болсам түк түсінбей оның бетіне аңтарыла қарадым. Түстен кейін арғыздың сиған бір киімін кигізіп, Зуля мені таныс дәрігеріне апарды. Еркектің алдына шешіне алсам кәні, қолдарым қалтырап, есім ауып құлап қалыппын. Көзімді ашсам басымды сүйеп жанымда Зуля отыр. Бәр жайында екен, бұған да шүкір. Бірақ сен бір малғынның қолына түсіпсің ғой. Дәрігер жағдайынды көріп жағасын ұстады. Енді сен ешкімде бүйтіп қорлай алмайды. Қаласаң біздермен тұра бер. Қаламасаң ауылыңа жеткенде ақша беремін. Ерік өзіңе деді. Мен селкете қалдым. Көз алдымда әкем мен шешем, әлгі тәкен найсап елестеп дір-дір етіп сол жерде және естен тануға салақ қалдым. Осыдан кейін Зуля екеуміз әбден сырлас болып алдық. Сыртқа шығып дүкендерді аралап, күндіз қыздар ұйықтап жатқанда төңіректі қыдырып бой жазамын. Бірақ адасып кетемін бе, алысқа ұзамайтынмын. Бірер жетіден кейін жүзіме қан жүгіріп, өзіме келе бастадым. Тәбетім де ашылып, тамаққа қарайтын болдым. Бір күні Зуля мені дүкендерді аралатып жүріп сыптай етіп киіндірді. Туғалы мұндай киімдерді киіп көрмеген басым айнаға қарап өзім танымай қалдым. Зуля болса айналамда көбелектей ұшып қонып, бетіме опа далап жағып, кірпігімді көздерімді бояп, тағы да шыр айнаның алдына алып келді. Айнадан маған өте сұлу, бірақ көзіне терең мұң ұялаған бейтаныс біреу қарап тұрды. Мен осы кезде өмірімде тағы бір кезеңнің басталғанын пайымдап, ұққандай болдым. Қанша ауылдың қызы болсам да, бірге тұратын қыздардың қандай іспен шұғылданатынына ақылым жетіп қалды. Үйге келген жігіттер әзілдеп ол жер бұл жерме қол жүгіртсе де бұрынғыдай үркіп шошымайтын болдым. Зуля бір күні менімен шындап сөйлесетін уақыт жеткенін ұқтырып, екеуміз оңаша отырып әңгімелестік. Ол да басынан өткендерін айтып, екеуміз біразға дейін көз жасымызға ерік беріп мұңдастық. Оның да жетісіп тұрған жер жоқ екен. Ол осы жақын маңайдағы қаланың қызы болып шықты. Әкесі маскүнемдікке салынып, арақтан есінен айырылған сонша, бір күні туған қызын қол салғандай дәрежеге де жеткен. Бірақ бұлардың айқай-ұйқайынан оянып кеткен шешесі масқара болудан құтқарып қалыпты. Құрбы қыздары біртіндеп тұрмысқа шыға бастаған кезде бұған сөз салушылар шықпапты. Әкесінің кім екенін білетін жұрт қызына менсінбей қарайды емес пе? Содан колледжде оқып жүргенде бірге оқитын курстас жігіт бұны алып қашып кетеді. Жігіт жағы сұрастыра келе, мұның төркіні жөнінде әңгімеге қанған соң, жас келінді басқа көзге соғып күн бермейді. Күйеуі де әке шешесінің айтқанын шыға алмай, әйтеуір екеуі айырылысып тынды. Бірер айдан кейін қыз тауып, ол өте іле нәзік болып дүниеге келгені себепті сол туу үйінің өзінде қайтыс болады. Оқу әлдеқашан адыра қалған Гуля осылай жеңіл жүріске түсуге мәжбүр болады. Сол төңіректе әкесі де арақтан өледі. Анасына үйелменді сүйелменді іні сіңілдеріне осылай ақша тауып көмек беріп тұрады екен. Сол күні кеште Зуля оны Тамар апаймен таныстырды. Міне осылай күн кешіп жатқан жағдайым бар ағай деп егілген қыз қайта шөлмекке жабысып, ыдысқа толтыра арақ құйды да темекіні үсті-үстіне құшырлана тартты. Талай құқайды көрдім деп әңгімесін әрі жалғастырды қыз. Тамар апаймен тығыз жұмыс жасайтын болдық. Зуля екеуміздің арамызда қыл өтпейтін досқа айналдық. Кейде қан сонарға да бірге шығамыз. Тамар апай шебер ұйымдастырушы да екен. Қалталы клиенттерге сол кісінің сілтеумен қызмет көрсетеміз. Кей кездерде бір-екі күнде жүріп қалатында шақтарымыз болады. Алпауыттай жігіттерде не бір сорақ қылықтар істесе де іштей тынып көнесің. Көнбесіңе амал жоқ. Олардың қолынан бәрі келеді. Біздер кімбіз олар үшін? Ешкім де емеспіз. Тек жылы тауармыз. Бірақ төлемдері де қомақты болады ондайлардың. Екі жігітке немесе үш жігітке бір өзің шығатын кезде болып тұрады. Сорақылықтың көкесін міне сонда көресің. Әйтеуір оларға беретін ақшасының құрметіне қызмет етеміз. Осылай өзімізді жұбатпасқа амалымыз да жоқ. Зуля екеуміздің дәуреніміз көпке созылмады. Мына менің келгенімде бір жылдан жаңа асқан сәтте ол жылап отырып жаңа әңгімеге шақырды. Бүгін өзінің дағдылы дәрігеріне көрінсе ол ащы шындықты бетіне ашып тастапты. Сондағысы Зуля жазылмайтын жаман дертке спидке шалдыққанға ұқсайды. Дәрігер анализдерің соны көрсетіп тұр. Енді емделме бәрібір бұл аурудан әзірге айыққан адамды естімегенмін де көрмегенмін депті. Содан екеуміз құшақтасып жылап екі көздің жасына ерік бердік. Бірақ екінші тапсырған анализдің де біріншісінің кебін киіп, Зуля қаладан тыс орналасқан арнаулы емханаға жатып емделуге мәжбүр болды. Мен апта сайын барып, қал жағдайынан хабар алып тұрдым.
Сөйтіп бір барғанымда досымның орнынан сипап қалдым. Өмірден озғанына 3 күн болыпты. Жерлеген жері де маған белгісіз, дәрігерлер айтпады деп солқылдап жіберді. Мен Гуляның мына әңгімесінен кейін тұла бойым түршігіп, одан танымды аулақ салуға әрекет жасадым. Бірақ оны мені талдырмаш қолдарымен мықтап құшақтаған күйі жібермей өксіп жылап, «Аға, менің әзірге денім сау, 2 аптадан дәрігерлік бақылаудан тұрақты өтіп тұрамын» деп жалбарынды. Мен дереу рөмкеге толтыра арақ құйып, дем алмай тартып жібердім де киімдерімді кие бастадым. Қыздың бетіне бір сәттіктеп қараған едім, мен оны танымай қалдым. Менің алдымда бұрынғы үлбіреген бүлдіршін қыздың орнына үнжұрғасы түсіп, иықтары қушиып, көзі қуараған бір сүлдер отыр еді. Әңгіменің соңы.